еліміздің басты ақпараты арнасында жаңалықтар, студияда Бақыт Топтаева, армысыздар. Елордада Қасым Жомарт Тоқаев пен Шарль Мишель кездесті. Мемлекет басшысы елге ресми сапармен келген Еуропалық кеңестің президентін Ақордада қарсы алды. Тараптар өзара мүддені көздейтін мәселелерге қатысты екі жақты келіссөз жүргізді. Бас қосуда тағы қандай тақырыптар қозғалды, Торған Төреғожа толығырақ баяндайды. Европалық кеңестің президенті мен қазақ басшысы уақыт ұзатпай жолығып тұрады. Өткен қыркүйекте ғана Нью-Йоркте Біріккен ұлттар ұйымының алаңында кездескен. Сол кезде Қасым Жомарт Тоқаев президент Мишельді елге шақырған, араға ай салып Европалық кеңестің 47 жастағы президенті ресми сапарымен Астанаға табан тіреді. Соңғы жылдары Орталық Азияның рөлі күшейді. Ал Орталық Азияда Қазақстанның мерейі үстем. Тұтас аймақтағы тауар айналымының 60% біздің елге тиесілі. Сондықтан Еуропа үшін Қазақстан Орталық Азияның қақпасы саналады. 450 миллионнан аса халқы бар одақпен біздің байланыс қашанда мығым. Еуроодақ еліміздің негізгі сауда және инвестициялық серіктесі. Ал Қазақстан Еуроодақтың Орталық Азия аймағындағы ең ірі сауда әріптесі. Еліміздің сыртқы саудасының және инвестициясының жартысына жуығы осы одақтың үлесінде. Биылғы 8 айда Қазақ даласы мен кәрі құрлық арасындағы тауар айналымы 26 миллиард доллар болды. Бұл былтырғы кезеңмен салыстырғанда 43% көп. Оның 22 миллиард доллары экспорт, қалғаны импорт. Бізден одақ елдеріне негізінен шикізат күйінде мұнай, мұнай өнімдері, уран, ферроқорытпа, титан, бал кетсе, одақ елдерінен бізге дәрі-дәрмек, арматура, есептеу құралдары, құбыр, профиль, қара метал бұйымдары келеді. Ал бүгін тараптар энергетика, жасыл экономика, ауыл шаруашылығы, көлік және логистикада қатынасқа қарқын беруге келісті. Әсіресе аса маңызды шикізатты тасымалдау және жасыл түсутегі энергетикасын дамыту мәселесінде мол мүмкіндігіміз бар. Сонымен қатар халықаралық көлік дәліздерін дамытудың маңыздығын атап өттік. Бұл қазіргі геосаяси жағдайда өте өзекті мәселенің бірі. Сондай ақ Еуропалық одақтың транскаспий халықаралық көлік бағытын қолдау мүмкіндігін қарастырдық. Бұдан бөлек Еуропа санкцияларының Қазақстан экономикасына ықпалын болдырмау мәселесін талқыладық. Президент айтқандай, бүгін өңірлік және жаһандық күн тәртібіндегі өзекті мәселелер талқыланды. Тараптар үлкен саясаттағы ұстанымдарын жеткізді. Көзқарас ортақ. Қазақстан да, мұқым Еуропада Біріккен ұлттар ұйымының жарғысын, халықаралық құқықты, елдердің тәуелсіздігі мен аумақтық тұтастығын ғана қолдайды. Еуропалық тараптың түрлі бағдарламалар аясында елімізге көрсетіп отырған қолдау үшін алғысымды білдірдім. Еліміз көп бағдарлық қағидатын ұстанып, бейбітшілік пен тұрақтылықты нығайту үдерістеріне белсене қатысады. Осы мәселелерге баса мән бердім келіссөздер барысында. Сондай-ақ Ауғанстандағы қазіргі жағдайға Еуропалық одақтың Орталық Азия елдерімен өңір аралық қатынастарына ерекше назар аудардық. Еуроодақтың халықаралық аренадағы басты өкілі саналатын тұлғаның біздің елге деген көзқарасы дұрыс. Кәрі құрлықтың атынан келіп отқан президент Мишель төңіректегі санкцияның Қазақстанға салқыны тимейді деді. Себебі одақтың санкциялары үшінші елдерге қарсы бағытталмаған. Рахмет, президент мырза. Біздің байланысымыз берік, әрі одан әрі нығайып келеді. Орталық Азия мен Еуропа бір-біріне жақындай түсіп, арадағы байланыс нығайып отыр. Қазақстан Еуропалық одақты маңызды серіктесі, сондай халықаралық аренадағы және өңірдегі ықпалды мемлекет. Кездесуде келісімге де қол қойылды. Еуропаның инвесторы Свевен Групп компаниясы Маңғыстау облысында қуаты жылына 2 миллион тонна болатын жасыл сутегі өндірісін қолға алады. Сөйтіп тәулігіне 255 мың текше метр тұщы су шығарылады. 40 гигаваттық жаңартылатын энергия станциясы және 20 гигаваттық су электролизі өндірісі салынады. Проект важен тем, что он позволит нам сделать еще один шаг на пути достижения. Жоба көміртегі бейтараптығына қол жеткізуге мүмкіндік береді. Сонысымен де маңызды жұмыс орындары ашылады. Жаңа индустрия құрылады. Маңғыстау облысында маман дайырлау үшін Германия мен Қазақстанның жоғарғы оқу орындары арасында ынтымақтастық орнайды.
Келесі жылы Қазақстан мен Еуропалық одақ арасында дипломатиялық қатынас орнағанына 30 жыл. Қазақ басшысы да елге алғаш рет ресми сапармен келген Шарль Мишель де Еуропа мен Қазақстанның серіктестігіне серпін беруге ниетті екендерін жеткізді. Ол үшін тауар өндіретін еуропалық компаниялар Қазақстанға көшірілмек. Барыс келіс ұлғайу үшін Орталық Азия мен кәрі құрлық арасында халықаралық көлік дәліздер кеңейтіледі. Бұл аса өзекті. Өйткені Еуропаға апарар жолды кеңейтудің қаншалықты маңызды екенін көріп отырмыз. Қорған Қонысбайұлы, Ербол Дайыров, Алмас Омарғалиев, Ернар Нысанбай, Президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қырғызстан Республикасының президентімен кездесті. Садыр Жапаров Орталық Азия мемлекеттері басшыларының және Еуропалық кеңес президентінің кездесуіне арнайы келген. Қырғыз басшысы сапарының маңыздылығына тоқталған Қасым-Жомарт Тоқаев екі жақты серіктестіктің әрі қарай қарқынды дами беретініне сенім білдірді. Бүгінде қос елдің үкіметі бірлесе атқарып жатқан жұмыстар оң нәтиже беруде, мемлекет басшылары бұны жоғары бағалады. Арадағы алыс-беріс былтырғының осы кезеңімен салыстырғанда 18% өскен. Екі жақты сауда-саттық көлемін 2 миллиард долларға дейін жеткізу мақсаты тұр. Бұл істе жоспарға сай жүріп жатыр. Біз бүгін екі жақты кездесуді өткізіп жатырмыз. Кейбір мәселелерді талқылау керек. Бірақ жалпы біздің қарым-қатынасымыз өте жақсы, ойдағыдай дамып келе жатыр. Ешқандай түйткілдер жоқ. Бірақ дегенмен кейбір бір шағын мәселелер болады. Сол мәселелер бойынша біз бүгін пікір алмасамыз. Рахмет, құрметті Қасым-Жомарт Кемелович, Бор-Бордық Азия және Европа бірімдеген лидерлерінің бірінші жолығушысының алқағында сізменен қайрадан Астана шарында жолыққаныма қуаныштамын. Жалпысынан Қырғыз-Қазақ қызматташтығының актуалды мәселелерін талқылау мақсатында жолығушуға әрбір мүмкіншілікті жоғары бағалаймыз. Өзбекстан Қазақстанның Орталық Азиядағы негізгі сауда экономикалық әріптесі. Өткен жылдың қорытындысы бойынша екі ел арасындағы тауар айналымы 33% өскен. Биылда оң динамика сақталып отыр. Бұл туралы үкімет басшысы Әлихан Смайылов пен Өзбекстан премьер-министрінің орынбасарларымен кездесуде айтылды. Жамшит Ходжаев пен Жұрабек Мырзамахмудов мемлекеттер арасындағы экономикалық ынтымақтастықты нығайтуға үкіметаралық комиссия мен өңіраралық ынтымақтастық форумы елеулі үлес қосқанын атап өтті. Қазақстан Өзбекстанның стратегиялық серіктесі саналады. Демек, тараптар кешенді өзара іс-қимылды одан әрі нығайтуға дайын. ТМД байқаушылары миссиясы Қазақстандағы сайлау науқанының мониторингін бастады. Бүгін Орталық сайлау комиссиясының брифингінде хабарлағандай миссия құрамында ТМД-ның барлық елдерінің ТМД парламенттік ассамблеясының өкілдері, елордада аккредиттелген дипломаттар, яғни барлығы 100-ден астам адам, оның ішінде ұзақ мерзімді 10 байқаушы кіреді. Соңғыларда аккредитациядан өтті. Олар президенттік сайлау қарсаңында Қазақстанға келіп өңірлерге барады. Байқаушылар тобы басшыларының қатысуымен үйлестіру кеңесі құрылады. Олардың жұмысының қорытындысы 21 қарашада жарияланады. Миссия наблюдателей от СНГ сегодня приступила к мониторингу избирательной кампании. ТМД бақылаушылар миссиясы алдағы президенттік сайлау науқанына мониторинг жүргізуге кірісті. Бүгін біз мұнда штаптасамыз. Ол негізінен бақылаушылар миссиясының ұйымдастырушылық мәселелерін шешумен айналысады. Әрине, ол өңірлер бойынша, Астана қаласы бойынша қысқа мерзімді, ұзақ мерзімді бақылаушыларды бөлумен айналысатын болады. Ең бастысы Қазақстанның сайлау заңнамасын бағалаумен айналысады. Мемлекеттің қыруар қаржысын жымқырып, ТМД аумағында бой тасалап жүрген жемқорлар енді елге қайтарылады. ТМД елдері басшылары осындай келісім жасасты. Құжатты дайындауы осыдан 14 жыл бұрын қолға алынғанымен тек биыл ғана оған қол қойылды. Осылайша енді сыбайлас жемқорлыққа барған адамдарды іздеу, ұстау және ұстап беру саласындағы ынтымақтастық орнамақ. Бүгін Сенат депутаттары қаңтар оқиғасының қатысушыларына қатысты рақымшылық жариялау туралы заң жобасын қабылдады. Енді құжат президенттің қол қоюына жіберіледі. Заңға сәйкес жазалаудан тек онша ауыр емес және ауырлығы орташа қылмыс жасағандар ғана босатылады. Ал ауыр және аса ауыр қылмысқа барғандардың жазасы тек қысқартылады. Заң нормаларына сәйкес мемлекетке опасыздық жасағандар террористер мен экстремистер түзеу мекемелерінен босатылмайды. Сенаторлардың айтуынша рақымшылыққа шамамен 1,5 мыңдай адам ілігеді және олар біртіндеп босатылады. Сондай-ақ үкімет бұл азаматтарды жұмыспен қамтып баспана мәселесін шешуге көмектеседі. Қабылданған заң мемлекет басшысының 2022 жылғы 1 қыркүйектегі
жолдауында берген тапсырмасын орындау мақсатымен әзірленді. Зан қасіретті қантар оқиғасы кезінде тәртіпсіздіктермен байланысты қылмыстық құқық бұзушылықтарға барған азаматтарды қылмыстық жауаптылықтан босатуды және олардың жаза мерзімдерін қысқартуды көздейді. Сонымен қатар, заңда рақымшылық жасауды қолдау шарттары, тәртібі және ол қандай адамдарға қолданылмайтыны туралы нақты нормалар белгіленген. Бұл заңды тәртіп бұзуға жол берген адамдарға қоғам және мемлекет тарапынан жасалған гуманистік қадам деп қабылдаймыз. Бұдан былай осындай қайғылы оқиғалар елімізде ешқашан қайталанбайды деп сенеміз. Бұдан былай қазақстандық әуе компаниялары жолаушыларға рейстерді кешіктірген үшін өтемақы төлейтін болады. Өтемақы құны әрбір кешіктірген сағат үшін билет құнының 3%-ын құрайды. Бұл туралы Азаматтық авиация комитеті хабарлады. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі төрағасының орынбасары Салтанат Томпиева қолданыстағы заңнамаға енгізілген өзгерістерді атады. Айтуынша, кідіріс тасымалдаушының кінәсінен болған жағдайда ғана төлемді талап етуге болады. Мысалы, ұшақ ұшуға дайын болмаса, онда әуе компаниясы кінәлі деген сөз. Ал ауа райының қолайсыздығына байланысты ұшпай қалса, онда өтемақы төленбейді. Сондай-ақ, енді Павлодардан Астанаға ұшақпен қатынауға болады. Жаңа рейс 1 қарашада ұшады. Жолаушылар аптасына 4 рет қатынай алады. Азаматтық авиация комитетінің хабарлауынша, билет бағасы 10 мың теңге. Сатылым бүгін басталады. Басылымдар газет емес, бюллетенге айналып барады. Себебі жергілікті биліктің атқарып отырған шаруаларын түзуден қолдары тимейтіндей. Астанада өтіп жатқан медиа апталық аясындағы бас редакторлар форумында Астана Ақшамы газетінің бас редакторы журналист Еркін Қыдыр осындай пікір білдірді. Осыдан кейін газет журналға ешкім жазылмайды деп өкпелеуіміздің өзі артық екендігін айтқан ол, басылымдар ең әуелі халыққа қызмет етуі тиістігін баса айтты. Неге жазылу керек? Облыстың өңірдің проблемасымен неге жазылу керек? Неге сол өңірдің проблеманы жазса ол газет жаман болу керек? Жақсы емес пе қайта? Көмектесіп жатқан жоқ па? Ол сонда не бір адамның газеті болса енді бұл әкімнің газеті емес, ол облыстық мәслихаттың газеті емес, ол халықтың бюджеттен қаржыландырылып отыр. Ол анау беріп отқан мемлекеттік тапсырыс ол олардың өзінің қалтасынан төлеп отырған жоқ. Қазақстандық актерлар отандық сериалдарға түскісі келмейді, себебі бөлінетін гонорар тым аз. Астана Медиа Уик 2022 алаңында бүгін сериал индустриясының жаңа кезеңі тақырыбы төңірегінде диалог құрылды. Телеарна басшылары мен режиссер, продюсер, сценаристердің басын қосқан жиында саладағы түйткілдер тізіліп, оны шешу жолдары ұсынылды. Өнім өндірушілердің айтуынша, әлем елдерінде сериал қысқаметражды туындылардың қатарына кірмейді, керісінше кәдімгі фильм ретінде қарастырылады. Ал бізде олай емес. Сәйкесінше мемлекет тарапынан бөлінетін қаражаттың көлемі де көңіл көншітпейді. Мысалы, мен сериал өндіруші ретінде, мен жаңағыдай санаты төмен қызметкерлермен жұмыс істегім келмейді. Арзан гонорар алуға келісуге болатын да, мен білікті маманмен жұмыс істегім келеді. Ал ол білікті маманның алдында 5-6 ұсыныс тұрады, менің оған ұсынған қаламақымнан қаншама есе көп. Сондықтан да менің ойымша жалпы сериалды жеке кино индустрия ретінде қарастыратын уақыт жеткен сияқты. Қырғызстанның ұлттық телерадио корпорациясы хабар агенттігімен ынтымақтастығын дамытады. Бауырлас екі ел медиа саласында тәжірибе алмасып, бағдарлама, кино, телехикая жобалар бойынша бірлескен жобаларды жүзеге асыруға ниетті. Тәжірибе алмасу мақсатында меморандум түзелді деп мақұлдастық. Өткені бұл телевидениянындағы телекөрсетуінде рөлі өте шоң. Шы елдердің ортасындағы ынтымақты жақындататын, ортақ темаларды көтеріп шығатын екі елдің телеарнасы арқылы бір-бірімізді жақындатсақ, бұл чоң пайда деп ойлаймын. Қырғыз елінің біздің мемлекетіміздегі мәдени күндердің аясында осы қырғыз мемлекетінің осы ақпарат саласындағы үлкен телерадио корпорациясының басшысы әріптесімізбен кездестік. Контент алмасу, сериал түсіру, бағдарламалар жасау, директ фильмдер түсіру жөнінде арнайы келісімге келдік. Бұйырса, олар бізді өз еліне қонаққа шақырып жатыр, арнайы меморандумға қол қойық деп жатыр.
Өзге де ақпарат. Петропавлда арнамыздың түсіру тобына күш көрсеткен күзетшілердің ісіне қатысты сот процесі жалғасып жатыр. Бүгін судья айыпталушыдан жауап алды. Сотталушы қоғамдық орынға кімдердің келгенін білмей, бақ өкілдерін арандатушылар деп қалғанын айтты. Олардан еш құжат сұрамай түсіру тобын күштеп сыртқа шығаруға бұйрық берген. Осылайша ол өз кінәсін мойындамады. Ал прокурор болса жаңа айыптау актісін материалға қосуды талап етті. Келесі сот отырысы 4 қарашада өтеді. Еске сала кетейік, былтыр тамызда арнамыздың тілшілері қаладағы ең ірі орталыққа барып ашық бағдарламасының жұмысы жайында материал жасамақ болған, алайда күзет қызметі ондай мүмкіндік бермеді. Соответственно, квалификация осталась прежней. Ең бастысы, істің біліктілігі өзгеріссіз қалып отыр. Яғни Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 158-ші бабы 2-ші бөлігі бойынша іс қаралып жатыр. Бұл журналистің заңды кәсіби қызметіне кедергі жасау. Жаңа айыптау актісінде оператордың құрылғысына зақым келгендігі айтылған. Сондықтан судья айыпталушы мен оның қорғаушысына бұл актімен танысуға уақыт берді. Қостанай облысы Лисаков қаласында өртенген саяжай иелеріне өтемақы беріле бастады. Бүгінге дейін 731 мың теңге жиналды. Қалалық қоғамдық кеңестің шешімімен бұл сома зардап шеккен 26 адамға тең бөлінеді. Бұның алдында 10 адам жергілікті кәсіпорындардан ақшалай көмек алған. Естеріңізге сала кетсек, қыркүйек айының басында дала өрті салдарынан саяжай кооперативі жанып кеткен еді. От күндіз тұтанып, қатты желдің әсерінен тез таралған. Сол кезде жалын 48 үйді шарпыды. Заманауи қырғыз суретшілерінің пейзаж және сюжеттік тақырыптық туындылары ұлттық музейдегі көрме залында ұсынылды. Қырғыз кескіндеме өнерінде этюдтік туындылардың алар орны зор. Экспозицияға қырғыз еліндегі атақты Гапар Айтиев атындағы ұлттық бейнелеу өнер музейінің қорынан 50-ден аса туынды әкелінген. Көрме екі елдің осы саладағы ынтымақтастығын дамытып, тың туындылар арқылы қылқалам иелерінің өзара тәжірибе алмасуына мүмкіндік береді. Бір ұшқан құшта бір қанаты қырғыз, бір қанаты қазақ дегенде бізде түсінік бар да, ұшындай біздің біз барыз бір дейбіз, барыздың оқшышымыз бір-бірізге, біздің телевизорлы біраз еме, кішіне біраз еме ол көтпеселі, бары тәңілі оқшышымыз барыздың бір дейбіз. Бізде только чекаралы бөрет, ол аннамашқы іштеге жоқ. Қырғызстан сүгірешілерінің жұмыстары өте жақсы жұмыстар. Олардың ішінде реализм де бар, оларда реализм негізінде мықты школаларында. И абстракциялық еркіндік жұмыстар да бар. Соларды қарап, солармен танысып. Олардың салған еңбегі, екіншісіне қарап отырсаң, ол үлкен бір әңгіме айтып атқан біздер. Осы өнер арқылы біздер жеткізіп атқан. Бауырлас елдің мәдениет күндері аясында Елордада қырғыз кино туындылары көрсетіліп, ғылыми конференция, театр өнері ұжымдарының қойылымдары ұсынылып жатыр. Қыз қыр астында. Қазір жол қызметі мамандары көктайғаққа қарсы жұмысты бастады. Дәлірек айтқанда, республикалық маңызы бар автожолдардың ұлттық операторы 400 өндірістік база қоймамен 125 жылыту пунктін дайындады. Жалпы қалың қар басу қаупі жоғары учаскелер анықталды. Оның жалпы ұзындығы 3000 шақырымды құрап отыр. Осы ретте сала мамандары көлік жүргізушілеріне сапарға аттанар алдында темір тұлпарларының техникалық жай-күйіне баса назар аудару керегін ескертіп отыр. Мәселен, күн райының бұзылуы мен ауа температурасының төмендеуіне байланысты жазғы автомобиль шиналарын қысқы шиналарға ауыстыру маңызды. Жол қозғалысы ережелерін қатаң түрде сақтаған абзал. Сонымен қатар көлікте қалың киіме медициналық алғашқы көмек қорапшасы да болуы шарт. Ауа райы болжамын жіті қадағалап, дауылды ескерту туралы хабарламаларды тыңдау қажет. Ал штаттан тыс жағдай туындаса, республикалық автожолдарды пайдаланушылар Қазавтожол ұлттық компаниясының бірыңғай тәулік бойы жұмыс істейтін 1403 кол орталығына жүгіне алады. Соңғы ақпарат, Қазақстанның басым бөлігінде дауыл соғады. Астана қаласы мен Ақмола облысында қар аралас жаңбыр жауып, қатты жел мен көктайғақ болады. Қарлы боран Қарағанды, Қостанай және Шығыс Қазақстан облыстарында соғуы мүмкін. Ал Қызылорда және Ақтөбе өңірлерінде қалың тұман түседі. Сондай-ақ дауылды ескерту Шымкент пен Абай облысында, Жетісу мен Маңғыстауда жарияланды. Сол себептен тас жолдар қысқы маусымға әзірленді. Арнайы техника мен жылыту пункттері, оның ішінде көктайғаққа қарсы 23 мың тоннадан астам тұз және 120 мың текше метр құм әзірленді. Құрметті көрермен, тікелей эфирімізді күн тәртібі жалғайды. Эфирдің тізгінде еркін байға бол. Ал мен сіздермен осы жерден қоштасамын. Аман сау болыңыздар.